Бүгінгі өнер хроникасы бағдарламасынан көретіндеріңіз. Ринат Саитовтың бір кездері Димашты әнші деп санамауына не себеп болды? Пікір айтушылар, оңды-солды пікір айтушылар көбейіп кетті. Мәселен, жаңа айтып жатқан пікір айтушылардың өздері қазақтың дәстүрлі әнін білмейтіндігін байқатады. Отандық аға буын өкілдері танымал әнші туралы қандай пікірде? 100 жыл деп айта алмаймын мен. Бұл 1000 жылда бір туатын бала болуы мүмкін. Тума таланттың өз елімізде қолдау таппауына кім кінәлі? Димашта жағдай жасалынған жоқ. Иемденгісі келді көбісі. Қала мойындаған Димаш әлемдік деңгейде ойлана алып жүр ме? Әрине, жоғары деңгейде ойлау керек. Толығырақ бірер секундтан соң. Қайталанбас талант, ғажайып ән, сиқырлы музыка. Біз соңғы 4 жылдықтың бедерінде ғаламат музыкалық жарылыстың куәсі болдық. Әрине, оның авторы әлемге аты мәшһүр болған жас талант Димаш Құдайберген. Қазақ елінің туған жерінің кішкентай сахнасынан басталған ұлы жол Қытайдың, Ресейдің, ақш-тың ауқымды аудиториясымен жалғасын тапты. Оңтүстік Американың түбегіндегі чилиліктер қазақтың қаршадай баласына арнап Димаш FM деп аталатын үздіксіз жұмыс істейтін әуе толқынын ашқанда өзімізде таңдай қақтық. Танымал ақын Ықылас Ожайлы айтпақшы, Димаштың дауысы тобырлық дыбыс емес, аристократтық дауыс, интеллектуалды, санаулы адамдар тыңдай алатын дауыс. Әсет Маңмайбаевтың ән өнеріне қатысты айтылған ұзын сонар баламасын ұлы даланың ұланы, саф дауыс иесі Димаштан таба аламыз. Дөңгелек дүние шулап, Димаш деп айқайлап, мәңгілік алауы жанған сәт Қытай жерінде ұйымдастырылған I Am Singer жобасы екендігін жоққа шығара алмаймыз. Алдымен өз елімізде жүргенде Димаштан қолдау таппағандығын жасыра алмаймыз. Сол сәтте Димашқа қаратып, шыңғырып ән айту өнер емес дегендер де табылған. Бір кездері Димашқа қаратып сын айтқандардың бірі ақын Ринат Саитовтан пікірінің өзгерген-өзгермегенін білу үшін арнайы қоңырау шалған едік. Алайда ақын жалпы сұхбатты Димаштанушылардан алған абзал шығар деп ат-тонын ала қашты. Әйтсе де, ақынның кейінгі сұхбаттарына сараптама жасап көрген едік. Димаш Қытай саясатының құрбаны, оны біздің өзімізге қарсы қолданып отыр деген екен. Осы әңгіме төңірегінде Димаш жайлы тың туынды жазып жатқан музыка сыншыларының өз айтары бар. Қытай осындай кең диапазонды әншілер тыңдап өскен халық. Олардың есте жоқ ескі заманнан 5000 жылдық тарихы бар көне халық қой мәселен. Сол мәдениетінде олардың жыршылары айтқан кезде кейде 1,5-2 минутқа дейін дауыс созып тұрған. Жаңа болғаннан кейін жаңа тыңдаушылар айтады, 5-6 минут бойы құлағымыздан гуілі кетпейтін еді деп айтады екен. Сондай немен дәстүрменен, ән дәстүрмен, жыршылық дәстүрменен өскен ұрпақ генде қанда бар ғой, қанда жанда жатыр оларда. Кім Димаштың өздерінде жоқ, олар уже соңғы кездерде ондай жыршылар жоқ Қытайда. Кетіп қалған, біткен, дәстүр үзіле бастаған. Бірақ сол Димаштан сол өздерінің дәстүрін көргендей болғанда баяғы жоғары регистрмен айтатын, сопраномен дауыспен айтатын, демін сондай ұзақ алатын ұлттық ән дәстүрінің өкілін көргенде болып соған құлаған. Өздерінде жоқ нәрсені тапқан. Кезінде болған, жоғалтып алған нәрсені Димаштан тапқанда, осы тұрғыдан келген кезде біздің жаңағы Қытай саяси тұрғыдан дайындады Димашты, үйтті бүйтті деген сөздер бәрі бекер. Мәселен, Димаштың өзін о баста 2 эпизодқа лайықтап алған Singer жобасын жасаушылар. Олардың ойынша шетелдік бір қатысады, Қазақстаннан келіп бір белгісіз, Қытай үшін белгісіз әнші жас жігіт келетті, ән айтады да кетеді. Бұл бір өң беретін шоу, реалити шоуға өң беретін нәрсе ретінде қарағанда олар. Бұлай қарағанда ходовка, бір тәсіл. Бірақ алғашқы SOS әнменен жатқызып тастағаннан кейін жарты Қытайда олар Димаштың қалуына әбден мүдделі болған. Егер 2 эпизодқа алатын болса, ол қалай проекті болады? Егер Қытайдың проектісі болатын болса, Қытай ең соңына дейін қалдыру керек еді ғой, соңына дейін алып бару үшін жасау керек еді ғой. Жоқ. Олар ойлаған 2 неден кейін эпизодтан кейін қайтарып жібереміз. Содан кейін ары қарай өзіміз жалғастыра береміз. Тағы бір әншіні шақырамыз. Сэм Смит дейтін, сосын Адам Ламберт дейтін 2, біреу Американың, біреу ағылшынның, тағы бір әнші, 3 әншіні қарастырған. Димаштан кейін олар қосылу керек екен. Оларда сондай система бар әлі Singer. Бірақ ол жағынан кейін Қытай уже фан қозғалысы пайда болғаннан кейін олар не кетсе, Димаш кетіп қалатын болса, олар шум шығаратын болды. Айқай шум шығатын болды. Сосын олар қалдырған. Тем более шоудың бүкіл болашағы Димашқа байланысты болып қалды. Дүние жүзіне жайылуы.
Сондықтан мен ол проектті алдын ала жобаланып деген жасаудың өзі желсіз деп білемін. Славян базарынан жүлде алып келген, гран-при алып келгеннен кейін де сондай сындар айтылды. Әйел дауысты. Одан кейін Мұртаза Бұлтбай 17-ші жылы Шенгерге қатысып жатқан кезінде де осындай пікір айтты. Жіңішке дауыспен айтпайды, ер адам, біздің қазақтың өнері осындай әйел дауысты әншілермен ғана бағалана ма деген сияқты пікірлер айтылды. Бұның барлығы да бізде жалпы әннің табиғатын білмеуден шығып жатқан нәрсе. Засыпает без себя. У меня в гостях мечта. У нее твои глаза. Сонымен біз өз ішімізде Димашты тұлға ретінде мойындай алдық па? Музыкалық сын жоқ деп айтуға болады. Егер бар болатын болса, Димаш сияқты, Димаштың феноменін ашуға талпынған нәрселер жазылу керек еді. 3 жыл деген ойдай уақыт қой. Тарихқа сүйенсек, орта ғасырда дінбасылар қасиетті шіркеудің ішінде еркек пен әйел бірігіп ән айту деген не масқара. Мұндайды тоқтату керек. Хорды не ерлер, немесе тек нәзік жандылар ғана айту керек деп шектеу қойған екен. Одан соң музыкатанушылар ән әлемнің азаматтары бас қатырады. Ойлана келе, әйел дауысы жететін жерге ер адамның дауысы жету керек деп есептейді. Сөйтіп, өтпелі жігіт жасқа жетпеген бозбаланың жыныс безін тежеп тастайтын болса, әйелге тән дауысты алуға болатындығын дәлелдейді. Осылайша жасанды контратендер дауыс. Бүгінде музыка мамандары Димаштың дауысы жоғарыда айтқан контратендер емес, жанды табиғи сопраноның шырқау биігіндегі дельфиннің ысқырық үніне дейін жетіп отыр деп бас шайқауда. Ысқырық регистр бай дауыстың палитрасы ғана. Бас, баритон, тенор, сопрано. Димаш бұл дауыс түрлерінің 4-еуі де бар алғашқы әнші. Әйтсе де осындай біртуар таланттың елде жүріп бағаланбауына не себеп? Қолда барда дейді, алтынның қадірі жоқ. Біз көп нәрсені қадірлей алмаймыз көзінің тірі кезінде. Болмаса анау Күреңбай сыншы сияқты баяғы қазақтың ішіміздегі жас таланттарды алыстан тану, оларға қамқорлық көрсету деген нәрсені біз кенжелетіп, соңына қалдырып, соған бір бой ұра алмай жүрген уақыт ба деп ойлаймын. Өйткені қазір мысалы жеке бір адамның, болмаса 2 адамның қолынан келмейді ондай нәрсе. Оны мысалы осы таланттармен айланысып отырған үлкен мәдениет министрліктері бар. Иә? Сол министрліктерде қаншама бөлімдер бар. Мысалы ол жай ғана бір ғана орындық отырмайды ғой. Ол мысалы облыстардағы үлкен байқауларды өткізу керек еді. Одан үлкен сүзгілер жасау керек еді. Олардан жаңадан шығып кеткен адамдарды еліне, жеріне, географиясына, ата тегіне қарамай сол балаларды ортаға тарту керек еді. Осы республика көлемінде үлкен байқаулар ұйымдастыру керек еді. Олардың ең алғашқы тұсауларын кесіп, кәдімгідей Қазақстандағы белгілі композиторлардың өткен өмірдің жаңағы совет заманындағы болама, қазіргі заман болама, халық композиторларының болама әндерін соларға жаңағы алып келіп көрсетіп, соларды үлкен жағдайын жасап, қалаяғы киетін киіміне дейін шығатын жаңағы сахнасын, рекламаларын, бүткіл жаңағы клиптерін, бейнебаяндарын жасайтын әнін жан-жақты қарастырып көмектесу керек еді. Бірақ ондай нәрсе Димашта жағдай жасалынған жоқ. Керек десеңіз, Димаш жайында үлкен программалар болғанда, кәдімгі жерден алып, жерден салған уақыттары да болды. Димашты ең алғашқы жаңағы өз еңбегімен барып, сонау үлкен Қытайдағы байқаудан бас бәйгені жеңіп алған кезде біздің қазақтар оянды да қазақ шығыпты. Сөйтті да соған иемденгісі келді көбісі. Көбінесе мына мәдениет басқармасы жағындағы. Солар жіберген сияқты, солар көмек берген сияқты, солар қолдаған сияқты, солар соның жолын ашқан адам ретінде де қасында отырып, не бір бар қасқалар сөйлегенде адамның көзі ашық қой, қарнымыз ашты. А бірақ өзі адамға бақ қонады ғой. Болар баланың балағынан тартпа белін бу деген. Өнердегі аға буын өкілдері Димаш туралы қандай пікірде? Мен осыдан біраз жыл бұрын гастроль сапарларменен Қазақстанның облыстарын аралап жүріп, Ақтөбе қаласына бардым.
Өйткені Ақтөбеде көптеген өнерпаздар бар, көптеген тыңдармандар бар. Өнерін бағалайтын, адамның қадір қасиетін білетін орта барын білем. О жерде небір шайырлар, ақындар, небір күйшілер шыққан орта. Содан жаңағы өзімнің досым Қанат пенен Света арнайы мені шақырып, біз Ұлтыбекеміздің арнайы концертімізді жасадық. Бір күнде 2 концерт. Содан енді бұлар қонақжай, дәстүрлі, үлкен жаңағы жанұя, үлкен ақсақалдары, әжелері бар орта кәдімгі. Сол үйге барған кезде ең алғаш Димаш кішкентай ғана кезі. Сол үйге келгенде ана үлкен ақсақалдар, "Ей, Димаш, ағаң барып қолын ал, салам бер, амандас" деп кәдімгі кішкентай бала кекілі бар. Өзі кішкентай ғана бой өсіп келе жатқан, кішкентай ғана көзі тостағандай кәдімгі өзі бір жанары жарқылдаған кішкентай ғана бала болатын. Сол концертте мен Димашты ең алғаш көрдім. Содан сол үйде жаңағы әкесімен де, анасымен де енді толық таныған адам ретінде сол Димаштың қайта-қайта келіп, ортамызда болып, әңгіме тыңдауы, кешкі концерттерде алдыңғы қатарда отырғандығы, сонымен бірге жаңағы өзінің кішкентай ғана қарындасын жаңағы қолынан жетектеп, сондай бір ағалық қамқорлық көрсетіп жүргенін алыстан байқап көрдім. Бағы жағынан қазақ халқымыз ғой, енді Димаш сияқты ұлы бар. Мына бүткіл қазақты әлемге танытып келе жатқан. Мен Димашты ең бірінші осыдан бір ұмытпасам 17-18 жыл бұрын мына Музарт деген үлкен қазақтың қазір кәдімгі жарық жұлдыздары сол 3 жігітті алып, солардың тұсауын кесіп бүткіл Қазақстанды аралатқан. Ал осындай тума таланттың елімізде қолдау таппауына кімдер кінәлі? Мен Димашты 17 жыл Сингерде Димаш Құдайберген дейтін әнші бар екен, сонда бірақ білдім. 17 жыл. Сингерде ғана, оған дейін мен ондай әншіні естіген жоқпын. Бірақ ол менің де кінәм емес, Димаштың да кінәсі емес. Оған кінәлі біздің қоғамдағы жағдай. Себебі біздің барлығымыз, әсіресе біздің буын соңғы кезде эстраданы қарауды қойып кеттік, телевизорды қойып кеттік, телевизорда ән тыңдауды қойып кеттік. Себебі біздің талғам тұшымызға татитын ән болған жоқ. Жоқ та. Қазірде көп деп айта алмаймын. Ал телевизор қарамағаннан кейін мен Димашты қайдан білемін мәселен. Сондай нәрсе болды. Ал енді халықтың көпшілігі телевизор қарамағаннан кейін, оны қазіргі эстрадаға қолын бір сілтегеннен кейін ол Димашты қайдан біледі? Жартысынан көбі білген жоқ. Бізде фан клуб, фандом дегенде енді біліп жатырмыз. Димаштан кейін уже басқа халықтарда мынандай сөз пайда болды. Қазақ дүние жүзі бойынша нөмір 1 әнші халық дейтін ұғым баға айтылып жүр. Оны кәдімгі ярыстардан бастап барлығы да блогерлер, вокал кауштар шетелдіктердің бәрі айтады. Одан кейін Данелия шықты, одан кейін Ержан Максим шықты, одан кейін Назима шықты, одан кейін мына біздің Славян базарына бірінші орын алып қойған жігіттің аты кім еді? Сол. Одан кейін бір топ, бір шоғыр әншілер шығып, одан сайын қазақтың атағын, вокалдың атағын аспанға шығарды. Вот Димаштың ең үлкен еңбегі сол. Ол мынау не деуші спойлер, тыныштықты бұзды. Спойлер ретінде. Ашып берді арнаны, арнамызға бір экскаватор, бульдозермен барып соғып, арнаны бұзады ғой мәселен. Сосын барып су лықсып ағады ғой әрі қарай. Сондай болды. Тасталған шығады. Қазақтың бұл жерде бір ғажап нәрсе, соншалықты бір эстрада керемет өркендеп жатқан жоқ бізде. Былай қарағанда. Бәрі сол той әншілер көп, негізінен той әншілерміз бізде. Бір немен октавамен, бір жарым октавамен, әріп айтқанда 2 октавамен ғана айтатын әншілер. Қоңыр әндер айтатындар. Ал соның өзінде де Қытай бере алмаған әншіні қазақтар беріп жатыр мәселе. Былай қарағанда ықтималдылық теориясы бойынша 2 миллиард халықтан шығу керек еді ғой Димаш.
18 миллион, 10 миллион, 12 миллион қазақтан шығып тұр ғой. Оның қасында. Былай қарасаң, ұрсаң жұдырығының ұшуы қанбайтын халық мәселе құттай. Қазақ. Содан шығып тұр сондай. Одан кейін қандай әншілер шығып тұр. Демек, қазақтың үстінде бір потенциал осы кезде пісіп жетілген сияқты, Димаш арқылы шыққан сияқты. 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін тарқатсақ, Димаш қазақ сахнасында қандай таптаурындарды бұзды? Басқа дүниеге екінші измерение кетіп қалу қаупі жоғары шығып кеткен кезде, өзінің өлшемінен дауыс шығып кеткен кезде, онда адам музыканы билемейді. Музыка адамның арқынан алып адамды билей бастауы мүмкін деген қауіп болған. Бұл осындай магия, сиқыр. Бұл адамның танымсыз, адамның ақыл ойы жетпейтін. Алланың біз танымсыз нәрсе дейміз ғой, оны адам пенденің ақылы жетпейді. Сол сияқты музыканың да тылсымына адамның ақылы жетпейді. Сондықтан ары қарай бармау керек деп шектеп отырған. Бізді Димаш қазақтың өзімен табыстырғанда, қазақтың етене дәстүрлі төл ән өнерімен қайтадан табыстырып жатыр. Үлкен нөмір бірінші еңбегі сол. Дүниежүзіне соны және танытып жатыр. Нөмір екінші еңбегі сол. Димаш бізге Азияны да танытты. Азия сияқты үлкен мәдениеттің ошағы бар екендігін біз Қытай арқылы, Димаш арқылы таныдық бірінші. Қандай? Еуропадан бір кем емес артық болмаса әншілер. Димаштың өзі де айтады соны деп. Азияның ән мәдениеті Америкадан, Еуропадан ілгері дейді. Шыннан да солай. Біз сол арқылы фанаттық қозғалыстарды Димаш арқылы көрдік қандай болатын. I'm screaming why can't you hear me? I'm screaming why can't you feel me? I'm screaming inside. Иә, Димаш арқылы күллі әлем қазақтың ән өнерін бір кісідей меңгергенін мойындады. Бірақ ғалам таныған Димаш әлемдік деңгейде ойлана алып жүр ме? Өздерінің пікірін айтатын бір сондай бір заманға келдік біз. Өзінің пікірін. Сол арқылы көпшіліктің ашылыққа бағынғысы келмеуі. Бұл жерде тек қана өнер емес, өнер арқылы әлеуметтік саяси мүдделерін, пікірлерін, оппозициясын білдіргісі келетін сияқты халық. Димаш сол жалаугер, сол халықтың сұранысына, көптің сұранысына сай, тура сол осы кезде тұрып қалған. Заманның талабы тудырған Димашты. Ол өзі, ойлаймыз ғой біз, Димаштың өзінің еңбегімен шықты. Жоқ, ол заман тудырған оны. Уақыт тудырған. Көпшіліктің тілегі, ынтасы, ынтызарлығы тудырған. Сондықтан феномен болып отырғандығы. Енді, бұл жерде әлемдік масштабта ойлау керек. Неге себебі оның фан армиясының өзі әлемдік масштаб. Мәселен, бүкіл Азия Димаш десе құлайды. Азия Димаштікі. Евразия Димаштікі. Бұрынғы есенгі қазіргі. Европаны айта алмайын. Европа ішінара. Латын Америкасы түгелдерлік. Димаштікі. Европаның кейбір елдері Димаштікі. Ал менің ойымша осы 70-80% халықтың аузына қаратып отырған кезде әрине жоғары деңгейде ойлау керек. Жоғары деңгейде ойлау деген сөз ол сұхбат берген кезде айту емес, жоғары қалып сөйлеу емес. Жоқ. Көтеріңкіменен жоқ олай емес. Ол ән өнеріне байланысты. Әні соған сай болу керек. Дейтін сөз бар. Неге бірақ кейде біздің қазақтың өзі, қазағымыз біз Димашқа қажет, Димаштың деңгейіне лайық музыкалық материал бере алмай отырмыз. Димаш жанды дауыспен ән шырқау арқылы жабынан тұлпар, жапалақтан сұңқар жасаған қоғамға жасандылық пен фанерщиктердің керек емес екендігін айқындап берді. Тіпті қазақ сахнасында жанды дауыста ән айту қажеттілігін тудырды. Екіншіден, кәсібилік, сүйемелдеушілермен, командамен жұмыс істеудің үйлесімділіктің үлгісін көрсетті. Үшіншіден, декорацияның соңғы үлгісін жанкүйерлермен кері байланыстың бағытын қалыптастырды. Сахналарға шығып өнер көрсетуі, ол жерде қазақ әндерін айтуы, қасиетті домбыраны көрсетуі, домбырадағы ойнаған шеберлігін көрсетуі, ұлттық киімдерімізді көрсетуі, ұлттық ансамбльдерді көрсетуі, ол әрине үлкен кәдімгі 21 ғасырдың қатып қалған айдындымызын жарып өтіп, әлемге үлкен жол салған кәдімгі майталман әнші ретінде айтуымыз керек. Қазақтың кең даласы
кең даласын тартады. Көпшілік енді мына өзіміздің қанымыз, ата тегімізден келатқан. Мысалы баяғы кезінде әмір аталарымыз Біржан, Ақан сері, мына келен аталарымыз да сол бұларда бір квадрат, бір ыңғай деген болмаған. Соза берген, сол созып атқанда бекер созып атқан жоқ. Келесі айтатын шумақты ойлап атыр ол. Ана шумаққа қайтып қиыстырып өлең айтсам деп. Димаштың бір әніменен, бір әнімен әлемде қаншама ұлт қазақ тілінде сөйледі. Мысалы осы бір қырының өзі, мысалы Димаштың үлкен еңбегі. Димашты мысалы осы Қазақстандағы берілген концертіне шетелден ұшып келіп, оның концертіне қатысып, қол соғып, жылап отырып тыңдаған тыңдармандарды көргенде айтып атқан жаңағы ұлты басқа адамдардың қазақтың әніне қосылып, қазақтың әнін салып отырғанда не айтуға болады? Дауыста біздің кең даланың жаңағы дауыс сияқты ғой енді. Енді 4 октава деген еді әлемде болмаған нәрсе. Бұл енді 100 жыл деп айта алмаймын мен. Бұл 1000 жылда бір ақ туатын бала болуы мүмкін. Осындай дауыс. Көріп жүрміз ғой, мына Ресейдің ана бір шиқылдақ әншісі, басқа да әншілер бар. 2 октава, 3 октава, 3,5 октава кетсе, 4 октава ешкім жеткен емес. Ал енді Димаштың дауысы енді Құдай берген енді. Бұған Алла тағала үлкен нұрын шашқан. Иә, бір жақ Димаш әлем әншісі ретінде ойлануы керек десе, екінші жақ Димаштың талғамына, бағытына 100% көңілінің толатындығын білдірді. Дегенмен Алтынбек Қоразбаев, Рамазан Станғазиев сынды Димаштың өнердегі ағалары Қанат пен Света Айтбаевтардың үйінде қонақта болғанын, Димаштың нәресте кезінен бастап домбыра мен қобызбен сусындап, дәстүрлі бақытпен өскендігін айтты. Тақырыбымызға тұздық ретінде біз осы орайда Қыз жібек фильм назарға алғанды жөн көрдік. Мәселен, Төлеген мен Бекежанның өзіне бірдей сөз айтып, таласқанын түсінген қыз, мен қай жебені таңдаймын? Жебе қай жерге қадалады? Сол жерге отауымды тігемін дейді. Сөйтіп, ұшқыр оқ межесіне жетеді. Соқыр жеребенің Төлегеннің бағына түскенін байқаған Шеге осылайша бар дауыспен әнге салады. Бұл фильмді бертін ғана көрген еуропалықтар кезекті опералық музыканың бастамасы екен деп қабылдайды. Ал ұзақ көңіл күйдің толқынысын білдірген Шеге болса, іле шала. Атқан оқтан айналдым, тартқан қолдан айналдым деп жүйткей жөнеледі. Тереңінен түсіне білген жанға бұл көшпенді, еркін қазақтың болмысын көрсетіп тұр. Мінекей, дәстүрлі өнер қапаста қалған таптаурынды дыбыстар мен ескіліктің есебіндегі дүниелер емес, болашақтың бағыттаушысы екендігін ұғындырды. Димаш осы жоғалып бара жатқан халқымыздың өз еркіндігін өзімізге қайтарып берді деп анық айта аламыз. Димаш елордамыздың өзінде 2017 және 2019 жылдардың аралығында 2 концерт берсе, соның әрқайсысында 30 мыңнан астам көрермен жинады. Бұл бұрын-соңды қазақ сахнасында болмаған құбылыс. 20 ғасырда қазақ халқының бағына ұлт діңгегін нығайтқан Димаштай мемлекет қайраткері келсе, 21 ғасырда еркін ойлы, сыни пайымды, парасаты мен болмысы бөлек Димаш жарқ етті. Қазақтың бағына әлі талай Димаштардың ізбасарлары туарына сеніміміз мол.